Сәлем достар. Бүгін біз немецкий бешбармақ жасайтын боламыз. Бізге қажетті заттарды мен қазір сіздерге көрсетемін. Ең алдымен ұн керек болады. Одан кейін суы, тұз қосылған, сосын бір жұмыртқаны қосып дайындап қоямыз. Қазір енді алдымен нанымызды дайындаймыз. Ол үшін жұмыртқамызды жарамыз. Одан кейін бір кесе суымызды құямыз. Сосын кейін барып укроп қосатын боламыз. Міне нанымызды илеп дайындап қойдық. Енді осыны қазір селофан мешокқа орап, жарты сағатқа қалдырамыз. Қазір енді жуамызды тураймыз. Бірінші мына пиязымызды төрт бұрыштап турап дайындап қойдық. Сәбізімізді турап дайындап қойдық. Ірі қылып турау керек, сонда әдемі көрінетін болады. Кезек балғар бұрышы. Осы балғар бұрышын да бұны да ірі қылып турайтын боламыз қазір. Персімізді турап дайындап қойдық. Бұны да ірі етіп турау керек. Мынау да балғар бұрышы, бірақ кішкене ашылығы бар. Бұндан көп қосуға болмайды. Қазір мен өзім кесіп көрсететін боламын. Осы жарайды. Енді кезек сарымсаққа келді. Сарымсақты да өздеріңіз қалауларыңыз бойынша турауға болады. Бірақ езіп дәмін келтіру үшін. Сарымсағымызды турап дайындап қойдық. Енді мынаның жанына қосып тамаққа қосатын боламыз. Етті турап дайындап қойдық. Сиыр еті 350 грамм. Осыны қазір тамаққа салып дайындайтын боламыз. Кезек картопқа келді. Картопты да ірі қылып тураймыз. Қайтадан суға салып қоямыз. Етті дайындап қуырғанға дейін картоп суда тұрсын. Картопымды турап қайтадан суға салып қойдым. Крахмалы шығып дайын тұрсын деп. Енді етті қуыра бастаймыз қазір. Қанымызды қойдық. Газге жағып, бұл қазанды баяу отта қою керек. Сонда жақсы пісетін болады. Етімізді жуып дайындадық. Енді қазір қазанға саламыз. Алдымен майсыз саламыз. Себебі суы тартылып, ет қуырылуы керек. Мені көрдіңіздер ме? Мына қазан жай отта тұр. Соның өзінде уже қызып жатыр. Қазанымызды міне етін салып дайындап қойдық. Енді крышкасын жауып қоямыз. Өзі соғы шығу керек, соғы шығып болғанға дейін қайнасын. Мына жерге өзі белгі береді. Қазір бұл қазан осы жасылға келген кезде қазанның бетін ашатын боламыз. Міне етіміздің піскені байқалады. Жасылға келді. Енді қазір осын қазанды ашамыз. Міне суы тартылды. Суы әдемі тартылған міне. Енді қазір осыған кішкене май қосамыз. Осыған кішкене. Осы майымен қазір тағы да қуырылады. Бір 10 минуттай қуырылады. 10 минуттан кейін ингредиенттерді салатын боламыз. Бәрін турап дайын тұр. Енді қазір біз жуасын саламыз. Жуадан кейін сарымсақ, солай барлығы рет-ретімен кете беретін болады. Қазір енді жуасын саламыз. Аузын кішкене ашай. Жуасын салып, бір 5 минут қуырамыз. 5 минут қуырылғаннан кейін сарымсағын саламыз. Енді кезек сарымсаққа келді.
Енді сәбізін саламыз. Одан кейін картоптын саламыз. Крахмалы шығып, уже дайын тұр. Содан кейін болгар бұрышын саламыз. Одан кейін кішкене ащы бұрыш саламыз. Сонымен қақпағын жауып қоямыз. Бір 20 минут бұқтырылсын, содан кейін томатын, тұзын салып, дәмін келтіретін боламыз. Бисмиллахиррахманиррахим. Бір ас қасық томат пастасын қосамыз. Қара бұрыш қосамыз. Қалауынша. Сосын паприка қосамыз. Мендегі паприка ірі. Енді осыған қазір 1 стакан су қосып, қазан қақпағын жауып қоямыз. Тағы да 1 стакан құямыз. Жақсылап араластырып, қайнағанша осыны күтеміз. Қазір тұзын саламыз. Тұзды өздеріңіздің қалауларыңыз бойынша саласыздар ғой. Дәміне қарайсыздар ғой. Мен біраз қасық, сосын кішкене, шай қасықпен және кішкене тағы да қостым. Жақсылап араластырамыз. Қайнағанша күтетін боламыз. Енді жуамызды тураймыз. Майдалап турап, дайындап қоя береміз. Бұны қазір нанның арасына салатын боламыз. Міне енді нанымызды аламыз. Пакетке оралып тұрған, әбден иіні қанып, уже әдемі жұмсақ болып тұр. Қазір осыны жаятын боламыз. Осылай жайып аламыз, қолымызбен әбден басып, иінің қанғаннан кейін нанды осылай қолмен басып алу керек. Осылай. Міне осылай қолмен басып, қазір енді осыны жаятын боламыз. Жұқартып жаямыз. Міне осылай жая береміз, әбден жұқарғанша. Еттің нанындай жұқа болу керек. Сонда дәмді болады. Осылай жайып аламыз қазір. Әлі қалыпқа келген жоқ. Қазір қалыпқа келген екен. Арасына салмасын салып, тамаққа салатын боламыз. Нанымыз жайылды. Енді осы нанға қазір
семшік май қосатын боламыз. Семшік маймен жағып шығатын боламыз. Семшік майымыз мынау. Міне майладық жақсылап тұрып, енді көк жуамыз, мынау салма болады. Осы салмасын арасына салып шығамыз. Өте керемет дәмді болады. Ораймыз. Арасына салып. Бір-біріне жабыспас үшін арасын осылай майлап тұрамыз. Майлап осылай арасын қойсаңыздар, бір-біріне жабыспайды. Енді міне соңына келдік. Осыны қазір біз ең соңғысын мына жерге осылай жабыстыратын боламыз. Бұл негізі майлағаннан кейін жабыспауы мүмкін, бірақ жабыспаса да бәрібір ол ажырамайды өзі. Міне орап бәрін дайындадық. Енді оны кішкене осылай кесеміз. Бір 7-8 сантиметрдей етіп. Әдемі көріну үшін. Осылай қоя береміз бір-бірінің үстіне. Осылай ішіндегі салмасы сыртқа шығып кетпесін деп, осыны бастарын қыстырып қою керек. Міне көрдіңіздер ме арасын? Осылай ішіндегі салмасы осылай бекітіп қою керек. Міне енді нанын саламыз, салмасын салып бәрін дайындап қой. Енді нанын осылай батыратындай қылып салып қоямыз. Мына бір-біріне жабыспас үшін арасын бұлай майлап қойсаңыздар болады, осылай. Майлап, үстіне бұлай қойып. Су тиетіндей болу керек. Негізі су аздау болып қазір су құям. Наны толықтай батып тұру керек та. Сол үшін мынаны су сорпасы кішкене аз болып қалды. Соған қайнаған суды қосып дайындап қоямыз. Бір-біріне міне осылай тұру керек қазанның беті. Енді осыны жауып 20 минутқа наны піскенше бұқтырып әдемі болып піседі.
Міне қазір қазанның қақпағын ашамыз. Қараңыздар, уже ортасында қызылға келіп қалды. Қазір енді қақпағын ашып көрсетемін сіздерге. Қайнап жатыр. Бисмиллахиррахманиррахим. Ал тамағымыз пісті. Горох болса, горохпен әдемілеп шеттерін сәндеп қойсаңыздар болады. Осылай. Укропты салып. Тамағымыз дайын. Ас болсын.